14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылған. Ассалаума ғалейкум ағайын. Суицидтің мына бір түрі бар. Ол ашық қарсыласу түріндегі өз-өзіне қол салу деп аталады. Бұған ешқандай да депрессия, дерт, қарыз себеп емес. Оған себеп аты айтып тұрғандай өзгелердің кесірі, қылықтары, сөздері, бұған тікелей әсері бар қарым-қатынастың күрделенуі. Осы тұрғыда түрлі мысал бар. Біз бүгін соның бірін сөз етеміз. Яғни құда-құдағилар арасындағы теңсіздік, өзара менсінбеушілік артайын алып келіп жастардың шаңырағын күйрету. Енді осыған наразы болған кей жас, бұндай қорлықты көргенше өлген жақсы дейтін үстірт әрі жаман шешімдерге барып жатады. Бұл дұрыс емес. Яғни құдағилардың аңдысуы да дұрыс емес. Ендеше шығар жол қайсы. Бүгінгі тақырып осы төңіректе болмақ. Жүрштейм Арман. Бірге кіріп шығайықта адам сияқты. Тағда сопиып жалғыз барам ба? Менің уақытым жоқ. Өзің бара берштейм. Туф, тағы не болды? Ылғи өстейсің. Қойш дедім ғой, бармаймын, өзің бар. Туф, Арман, мамам ренжиді дей менді. Жүр бірге кіріп шығайық. Менің бармаймын деп отырғаным ата-енемнің үйі. Неге дейсіз бе? Өйткен ол кісілермен менің әкешемнің арасы дұрыс емес. Үйіне бара қалсам болды. Енем әйтеуір анамды жамандап отырады. Сол үшін барғым да келмейді. Міне солай. Құда-құдағилардың арасында көркем қарым-қатынас көп отбасының шаттығына себеп. Ал екі жақтың арасы суық болса, оның әсері ерлі-зайыптыларға тимей қоймайды. Кейде құда-құдағилардың эгоизмі шектен шығып, олар екі жастың бақытынан гөрі өздерінің комфорттарын алдыңғы орынға шығарып жатады. Қазақта мақал бар. Алыс жерге құда болсаң, түйе-түйе ас келер. Жақын жерге құда болсаң, түйе-түйе сөз келер дейді. Расында солай ма? Жақсы сыйласу үшін құдалар бір-бірінен алшақ болуы міндетті ме? Олай емес. Мәселе жолдың арақашықтығында емес. Керісінше, ниет пейілдің алшақтығында болса керек. Ана жол киіп алғанын көрдің бе? Арзан бір әсен үстіне жапсырып апты. Елдің алдында құдағиым деп таныстыруға ұялам. Бір түрлі адамдар өздері. Құмдар мен мақтан шақпан емене. Сөздеріне қарасаң, бүкіл Қазақстанды тіреп тұрғандай. Бірақ ана, қыздарының артынан келген дүниесін көрдік қой. Елдің құдағиларын көрсең тойға, барын кие, бақан сүйретіп барады. Ал біздікілер ше? Жаңа ғана қорадан, ана көмірді тасып шыққанда үстеріне бір әсені жалбыратып кеп келеді. Басымызға осындай құдаларды қайдан жазды десеңші. Қытай іске заттар бәрі. Падрушкаларымнан ұялғаным ай. Әй, тым болмаса ана алтынды российский ғып алса болатын еді ғой. Ал анау құдаларға деп кигізген кейтінің түрін көрдің бе? Синтепон бәрі. Әй, ішінде бір қожа жоқ. Бәрі дерментин ғой. Құдағилардың ең көп келіспей қалатын жері осы. Тойдың қарсаңы. Киттің саны мен сапасы, тойдағы дастархан, кіл аяғы тамаданың жақсы жаманында құдағилардың қырағы назарындағы нәрсе. Бірақ ойлап қарасаңыз, осының бәрі жастардың алдағы өміріне анау айтқандай әсері не кесірі жоқ дүниеге. Мәселе тойдың қалай өткенінде емес, тойдан кейінгі өмірдің қалай боларында емес пе? Қаншалаған аналар мен әкелер осы жерден қателесіп жатады. Той халықтың қазынасы делік. Бірақ ол сондайлық мән беретін, екі жақтың болашақтағы сыйластығына кірбең түсіретін негізгі себеп болмауы керек. Арман, келесі айда мамдарға сыйлық жасауымыз керек. Бұйыртса көлік аламыз деп отыр. Қандай сыйлық ол? Білмеймін енді ана салон чехол ма, титановый диск па, бір нәрсе алу керек қой әйтеуір. Ой, көлік алғанда бірге алмаймын ол қосымша заттарды. Қызықсың сен, оның барлығы ақша ғой. Ой, түсінбеймін сондайды. Сен не түсінесің, Арман? Онсыз да мамдар
ай сайын пәтеріміз төлеп отыр, азық түлігімізді алып беріп отыр. А сен жұмыста істемейсің. Иә, істегім келмейді. Неге білесің бе? Себебі мен не істесем де жақпаймын. Неге солай сөйлейсің сен осы? Сол, солай сөйлеймін мен. Сосын олар мақтанып айта береді. Көлік аламыз деп жүргелі де бір жыл болды ғой. Білесің бе, просто оларына, құдайларына тиісін деп айтады. Не деп тұрсың сен? Мен мамам саған әлде бір нәрсе істеп қойды ма? Бар болғаны көмектескен үшін жазықты ма саған? Қайткенмен де отағасының бұлай деуге хақы жоқ. Жігіт адам ата-енесінің ақшасына күн көрмеуі керек. Тіпті есектің артын жуса да ер адам ақша тауып, нәпақасын өзі іздегенін жөн. Алайда біздің кейіпкердің бұлай жатуы ерегісуден секілді. Бәрібір не істесем де жақпаймын деп отыр ғой. Яғни оған құдағилардың арасындағы қарым-қатынастың да салқаны тиді деген сөз. Баста айтқандай, бұл нәрсе ерте ме кеш пе жас шаңырақтың шайқалуына әкелуі мүмкін. Ана, ертілеудің үйіндегі келін қандай тамаша жан. Қай келін ол? Үлкен ұлының келіншегін айтам. Тіпті ата-енесінің асты үстіне түсіп тұрады екен осы. Құда-құдағилар да керемет жандар. Кеше үйінде қонақта болдық. Білмеймін, әйтер. Елдің баласы мен елдің келіндері керемет қой айтып отырса. Әй, балам, өзім көзіммен көргенен соң айтып отырмын. Қандай биязы, кіші пейіл, көргенді қыз. Текті жерден шыққаны көріне бақтыр ғой. Әй, келін. Осы сенің ана әпкелерің күйеуден қайтып келді дей ме? Ой, жоға мама, болған жоғындай. Мынауың немене? Соншама қарайған етті турап. Үнемді бейсіңдір ме кішкене? Қызым, жаным осыл, арықтап кетіпсің ғой, әтамақтан алып отырмайым. Жоқ, амам, сол баяқ қалпын ғой, жеп отырым. Қайдан білейін? Үйге жиі келіп тұрсаңшы, өзі тойып тамақ ішіп жүрсің бе? Ішіп жүрмін, мам, ішіп жүрмін. Ішіме сыйғансың, сыртыма да сиясың. Құр сүйегің қалыпты ғой. Жи, Арман. Жоқ, болдым. Мен қазір сыртқа шығып келейін. Қызым, егер ақшаң болмаса, қысылмай айт. Әкеңнің саған деп жинақ қойған ақшасы бар. Мен күйім бар ғой. Керек емес еш нәрсе. Күйім деп қапсың ғой. Онда мүлде келме. Енді біздің саған керегіміз болмай қалды. Бір нәрсе болса, осылай ренжіп шығасы қойыңызшы енді. Мам. Бірінің көзінше бірін жамандап, келін мен күйеу баланы бөлектеп отыру, бұл отбасының ұзаққа бармайтынының көрінісі дер едік. Өкініш көрей. Өйткені жастар бас қосқан соң олар бір организм секілді. Біріне қарайтылған мақтау немесе даттау екінші тарапқа не оң не теріс әсер береді. Келінді кемсітіп, күйеу баланы тұқыртып отырған құдағилардың бұлғылығы, олардың жауапкершілікті толық түсінбегендігінің көрінісі. Кейде бір адам ойға қонымсыз қылық көрсеткенде, бала болып кеттің бе деп кеуіш едік қой. Міне, құдағилардың осы әрекеті тура сондай. Рас, кей құдағилар баладан бетер қылық жасайды. Қызымда күй жоқ сияқты. Бүйте берсеңіз қолым алам. Оның үстіне пәтерде тентіреп жүр. Е, жүрсіз жүрсін. Әлі жас. Олай демеңіз құдағи. Не бұпты соншама? Бастар жас емес пе? Кішкене қиындықты жас болған екен көрген де дұрыс емес пе? Құдайға шүкір, менің қызым таршылық көрмей өскен. Балаға айтыңыз, жұмысқа тұрсын. Ақша тапсын, заман болса мұнау. Бір қанша енді бергенде сөйледіңіз ғой, құдағия. Аспандама, екішкене жерге түссеңізші. Құдағи,
Сіздің де балаңыз керемет ақбоз аттағы ханзада емес. Шіреніп сөйлемеңіз. Мұндай мәнердегі әңгіме жастардың жүйкесіне салмақ салады. Олардың бір-біріне деген сүйіспеншілігі, сыйластығы кем емес артпайды. Екі жас қосылды ма, болды. Арғырайғы несібені пешенесіне жазылғаннан көреді. Құдағилар қанша жерден алға түсіп жортса да, отбасыдағы гармония екі жастың еншісіне тиесілі нәрсе. Шалқыған байлықтың үстінде отырып та ит пен мысықтай сыйымсыз отбасылар бар. Қатқан қарананды бөліп жеп те шат-шадыман бақытты күй кешуге болады. Ендеше бақыт материалдық игілікке тіреліп тұрған жоқ. Бірақ бұл күйеу бала ертеден қара кешке дейін пульт құшақтап жатып алсын, келін ши сындырмасын деген сөз емес. Әрине күйеу бала еңбекқор болған жақсы. Ал келіннің ибалы болмағы шаңыраққа құта келіп, ата-ененің көз қуанышы болар еді. Біздің отбасымызға араласпасын. Маған олардың көк тиын да керек емес. Неге үйтесің сен, Арман? Сен жұмыссыз отырғаннан кейін көмектесіп жатыр олар бізге. Керек емес дей маған көмектер. Сол ақшаны өзімде табам. Аштан қалмаймыз. Сосын сен де қосылып алып әкешімді жамандауыңды қой. Мен қашан жамандан? Өтірік айтып тұрсың сен. Қосыла қалсыңдар не айтасыңдар одан басқа? Шешемді жамандайсыңдар әйтеуір. Сонда бар жазығы бізге көмектескен ме? Керек емес маған. Мен немене олардан ақша сұраппын ба? Қой Шарман. Осы әңгіме не үшін қозғап отырмыз? Керек емес болса керек емес болды айтам. Көмектеспейді енді. Екі жас өздерінің не үшін ұрысып отырғандарын білмейді. Әйтеуір іштерінде бір қыжыл бар. Бір қызығы оның себебі өздерінде жатқан жоқ секілді. Ата-аналарының арасындағы кекілжің көңіл түкпірлерінде жатқан өкпені оятып, негізсіз айыптасу және ұрыс боп шығып жатыр. Ендеше құдағилардың өзара өсектесуі жастардың тынышын алады деген сөз. Осы тұста құдағиларға мынадай кеңестер ұсынамыз. Мен жастар жақсы болса екен деймін. Әзірге аяқтарынан тұрып кеткенше көмектескім келеді. Сол үшін ғана мен не әйтпесе ақшам тасып бара жатқанына көмектесе дейсіздер ме? Дұрыс, ниет жақсы. Бірақ енді сіздің қызыңыз өзге шаңырақтың келіні. Олар автономиялық немесе суверенитеттік мемлекет секілді. Олардың өз заңы, қағидасы, ұстанымдары, мақсаттары бар. Ендеше қызыңыздың өміріне әй-шәйсіз араласудан сақ болыңыз. Артық қылам деп тыртық қып алуыңыз мүмкін. Егер өздері сұраса әлбетте, кез келген ата-ана көмектесуге әзір. Бірақ сұраусыз артық қамқорлық танытамын деп екінші жақтың шамына тиіп қалуыңыз мүмкін. Осы құдағиым әу бастан көргеннен ақ ұнамап еді маған. Өзі мақтаншақтау ма қалай. Отырған жерінде шалқып сөйлеп, асыра сілтеп отырады. Тіпті бар ғой адамның қытығына тиеді. Мұндай тірліктерін айтайын демейсің ғой. Тіліңді қыштады өздер. Негізі менің арманымдағы, көкейімдегі құдағи, құдаларым мұндай болмаса керек еді. Қысқасы менің талғамымнан шықпады. Адамның бәрі сіздің талғамыңыздан шығуға міндетті емес. Бастысы жас келін балаңыздың талғамына сай келсе болғаны. Өйткені сіз құдағимен бірге тұрмайсыз. Керісінше балаңыз келініңізбен тұрады. Құдағимен барынша сыйласуға тырысыңыз. Заттай шамаңыз келмесе үнемі жақсы сөз айтыңыз. Мейрам мерекелерде құттықтап қойыңыз. Балаңыздың шаңырағы шаттыққа толсын десеңіз, өз нәпсіңіздегі ащы сөздер мен мен мінездерді жеңе біліңіз. Мен басында құдағиымызбен жақсы дос болатын шығармыз деп ойладым. Ол енді қызымызды беріп отырмыз ғой. Жақсы араласуымыз керек. Бірақ байқағаным, олар ондай адамдар емес екен. Өздері бар ғой, не бір шүйір көлесіп әңгімелеспейді. Ал шақырсаң, шікірейіп келмейді. Құрысын әр. Еңкейгенге еңкей, шалқайғанға шалқай ғой біздікі. Бұл да қате түсінік. Салған жерден құдалармен дос боп кетуге тырыспау керек. Сыйласу дегеніміз толықтай отбасылық интеграция жасау деген сөз емес. Балалар бас қосты. Енді бізде жақын жолдас болуымыз керек деп жасанды әрекеттерге бармау керек. Бұл екі жақтың да орынсыз ышқынуын әкеп соғады. Адам айтып дос болмайтын секілді келісіп жекжат болмайды. Яғни достық жақындық өз-өзінен табиғи түрде орын алу керек. Кейде құдалардың мінезі отбасылық ұстанымдары сіздікімен сәйкеспейтін кездер болады. Ендеше онда тұрған ештеңе жоқ. Қайта олардың жақсы қылықтарын бағалай түсіңіз. Олар өздерін бізден жоғары санайды.
Иә. Үйлері кең. Қызметтері де бар. Бірақ бізде жерге қарап отырған жоқпыз ғой. Біреуден ілгері, біреуден кейін өмір сүріп жатырмыз. Құдайға шүкір, ешкімнен нан сұрап жеп отырған жоқпыз. Ендеше, көп мен сей бермесін. Әлеуметтік теңсіздік деген бар. Егер сіз өзіңізді құдағилардан анағұрлым ауқатты санасаңыз, оныңыздың астын сызып айтып, ерекшеленуге тырыспаңыз. Бұл құдалардың шамына тиеді. Немесе керісінше әлеуметтік жағдайыңыз төмендеу болса, оған бола комплекске беріліп, төменшіктемеңіз. Мәселе сіздің қалтаңыздағы ақшада емес, балалардың бақытында. Ендеше әлеуметтік теңсіздікті қалыпты қабылдап үйреніңіз. Үнемі күле қарау, ықыласпен сөйлеу, сыйластық таныту адамдар арасындағы теңсіздікті жоятын жойқын қару. Соны қолданыңыз. Құдайға шүкір, Құдайға. Балаларымыз біреуден кейін, біреуден ілгері әтір өмір сүріп жатыр ғой. Көрерсіз, әлі қатарға қосылып кетеді. Иә, дұрыс айтасыз, Құдайға. Осы балаларымыз тату-тәтті өмір сүріп кетсе, бізге одан артық не керек дейсіз? Тіл аузымыз тасқа. Осы балаларымыз бақытты болып кетсе, болды әйтеуір. Әй, Құдайға, бауырсағың жақсы болды. Ал, жақсы болсын. Шай ішіп отыр. Мынаны Құдайым сыйлады ғой. Ертең тойға осыны киіп барамын. Әй, өзі бір сондай жақсы адам, аман болсын. Сені қызындай жақсы көреді. Сен оларға қызмет қыл, құрметте. Арманның көңілін тап. Мына ер адамның көңілі тоқ болса, жұмысы жақсы жүреді. Әрқашан да тату-тәтті өмір сүріңдер жүремін. Жақсы отбасының универсалды формуласы жоқ. Ол әр шаңырақтың өзіне тән спецификалық құрылымына байланысты. Бірақ әр отбасының шайқалуына себеп болуы мүмкін нәрсе, құдағилардың арасындағы сыпсың өсекпен аңдысу, санасу әрі болмашы нәрсемен жарысу. Егер атана жас шаңырақтың бақыты үшін осыған сақ болса, еліміздегі ажырасу мен соның салдарынан болып жатқан суицидтің қарасы азайып, қоғамдағы толыққанды отбасылардың туы желбірей түсереді. Мұндай ауқымды тақырыпты бір бағдарламада айтып тауысу мүмкін емес. Біздікі тек сіздің санаңызға қозғау салу. Ал ары қарай нәтиже шығарып, ой қорыту, ол сіздің еншіңіздегі шаруа. Сау болыңыздар.